Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермендер, тікелей эфирде Талант Тайм бағдарламасы. Бұған дейін Тілек Тайм бағдарламасы енді жаңа форматта тың идея мен жаңа жоба болып экранға жол тартты. Талант Тайм бағдарламасы арқылы жеңімпаздарды енді анықтайтын боламыз. Ал Тілек Тайм бағдарламасы арқылы жолданатын тілектеріңізді енді жеке дара Сазды Сәлем бағдарламасы арқылы жолдасаңыздар болады. Әл-Фараби даңғылы 126 біздің мекенжайымыз. Келіңіздер, тілектеріңізді сазды әнмен әспеттеп жолдаңыздар. Құттықтауларыңызды міндетті түрде қабылдайтын боламыз Сазды Сәлем бағдарламасы мен. Ал Талант Тайм бағдарламасы форматы ойлантап, яғни жан-жақты ұсынылған сауалдардың барлығына да дұрыс жауаптардың күтілетіндігі анық. 20 ұяшық көрсетілген, осы 20 ұяшықтың ішінен кез келген 3 ұяшықты таңдап алып дұрыс жауапты ұсына аласыздар. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шығатын кім? Ойланыңыз, хабарласыңыз, қатысыңыз, және де жеңіске жетіңіз. Жаңа маусым Қостанай арнасында. Бізбен бір болыңыздар. Ал бүгінгі шығарылымды тамаша әнмен бастасақ. Қымбатты телекөрермендер, Талант Тайм бағдарламасы өз шығарылымын әрі қарай жалғайды. 8-7-14-2-54-39-04 желісі. Шығарылымды ашық деп жарияладық, ойлантап байқауы ашық. Хабарласыңыз, арнайы жүлдені иемденіңіз. Бүгін Талант Тайм бағдарламасы
екінші маусым бастап отыр. Бұған дейін осыдан тура бір жыл бұрын Тілектайым бағдарламасы болып жарыққа шыққан еді. Ал Таланттайым бағдарламасы бүгін бір жылдығында атап өтіп отыр. Олай болса, қымбатты телекөрермендер, тұрақты көрермендер, бұл біздің ортақ мерекеміз. Өйткені бір жыл бойы көгілдір экранда тікелей эфирде сіздермен бірге жеңімпаздарды анықтауға тырыстық. Барша осы уақытқа дейін жеткен жеңімпаздардың барлығында құттықтаймыз. Ал бүгінгі мерекелік шығарылымда кім жеңімпаз атанады? 20 ұяшықтың ішінен кез келген үшеуін таңдап алып, дұрыс жауапты ұсынатын кім болуы мүмкін? Хабарласыңыз, бірге анықтайық. Отау арқылы жоғарыда айтқандай барша қазақстандықтарда атсалса алады, сондай облысымыздың түкпір-түкпірінен көрермендеріміз қатыса алады. Ал Қостанай TV.kz сайт арқылы Қостанай арнасын онлайн тамашалай аласыздар. Ресми парақшамыз осылай. Қараңыздар, бағдарламаларды, жаңалықтарды барлығы да осы ресми сайтымыздан көре аласыздар. Ал 87142-54-3904 желісі арқылы бүгін мінекей жеңімпазды бірге анықтаймыз деген сенімдеміз. Атсалысыңыз, хабарласыңыз, тың жобаның ең алғашқы жеңімпазды тануға тырысыңыздар. Қоңырауларыңызды асыға күтеміз, ал сіздер қоңырау шалғанша тағы да бір музыкалық сәлемдеме болсын, тек сіздер үшін қабыл алыңыздар. Сен ғажабымсың, қалайша тағамынсың. Әлемнің бәрін бере, өзіңдей адам үшін. Ақылыңнан айналайын, жарығым жайна дәйін. Әлемді әсем деген, әдемі аппағайын.
Талант Тайм бағдарламасы қымбат телекөрермендер тікелей эфирде. Қоңырау шалыңыз, атсалысыңыз, жеңімпаз атаныңыз. Бар жоғы дәл осындай қарапайым шартты орындасаңыз жеткілікті. Үш ұяшықты таңдайсыз, дұрыс жауапты ұсынасыз, жеңімпаз атанасыз. Сонымен байланысқа шыққан алғашқы көрерменіміз де бар. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Қош көрдік, есіміңіз? Есім Бақтияр. Бүгінгі тілектайымның бір жылдық мерейтой құтты болсын. Рахмет. Талант Тайм бағдарламасы бүгіннен бастап неке дәл осы атауымен көрермендерді қуантатын боламыз. Сонымен Бақтияр, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Шығыс Қазақстан облысынан хабарласып тұрмын. Шығыс Қазақстан облысы, нақтырақ сегіз алыс. Бәрекелді. Құттықтауыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Сонымен 20 ұяшық, осының ішінен 3 ұяшықты бағындыруға тиісіз. Бірінші қайсынан бастайсыз? 17-ні таңдаймын. 17? Иә. Таңдалды тапсырмасы. Мәңгілік сарын. Яғни қазақ күйлері жасырылады бұл сұрақта. Сонымен экранға назар аударыңыз. Қаршыға Ахмедияров Құрманғазы Сағырбайұлының қай күйін орындауда? Сұрақ түсінікті ғой. Бақтияр. Қаршыға Ахмедияров Құрманғазы Сағырбайұлының қай күйін орындауда? Яғни ешқандай жауапты ұсынбайсыз. Рахмет атсалысқаныңызға. Қымбатты телекөрермендер, әрі қарай жалғаймыз. Талант Тайм бағдарламасына бүгін бір жыл. Жаңа маусымда жаңа жеңімпаздарды бірге анықтайық. Хабарласыңыздар, бүгінгі мерекелік шығарылымның жеңімпазы кім болуы мүмкін. Оны бағдарлама барысында бірге анықтаймыз деген сенімдеміз. 20 ұяшықтың кез келген үшеуін таңдап алып дұрыс жауапты ұсына аласыздар. Экранға қараңыз. Қай ұяшық көзіңізге жылы шырайды, сол ұяшықты таңдауға кеңес береміз. Ал жоғарыда ашылған 17-ші ұяшықтың тапсырмасы. Бұл қай күйі болуы мүмкін Құрманғазы Сағырбайұлының? Қаршыға Ахмедияровтың орындауында тыңдадық. Сіз қалай ойлайсыз? 17-ші ұяшықтың дұрыс жауабын білетін болсаңыз, өз нұсқаңызды ұсынып көріңіз, тыңдауға біздер әзірміз. Ал қалған ұяшықтар қандай құпиясымен ерекшеленеді, қандай сұрақтарды жасырып тұр? Оны бірге анықтаймыз, таңдаңыз. Кез келген ұяшықтың тапсырмасын ортаға салуға біздер әзірміз. Кез келгенін ашып қараңыз. Сондай ақ бұл жерде тағы да бір айтып өтетін жайт, қымбатты телекөрермендер, Талант Тайм бағдарламасы ойын алаңы болғанмен де ойын баласының алаңы емес. Ересек көрермендеріміз атсалса, нұр үстіне нұр болар еді. Жеңімпаздарды бірге анықтайық. Жеңістің сара жолын, дара жолын бірге іздейік. Баршаларыңызда бірдей мүмкіндік бар. Кез келген көрерменіміз үш ұяшықты бағындыра алады. Тек қана тапсырмасын дәл таба білсеңіз жеткілікті. Ал таланыңызға қандай сұрақ тап келеді? Оны бірге анықтай аламыз. Қоңырау шалыңыз 87142-54-39-04 желісі, экранның төменгі жағында да арнайы көрсетілген байланыс желіміз. Атсалысамыз, хабарласамыз. Бүгінгі шығарылымның жеңімпазы кім болады? Қарап көрейік, тыңдап көрейік. 17-ші ұяшықтың тапсырмасы жоғарыда тыңдалды. Ол ұяшықтың тапсырмасын тағы да бір мәрте тыңдатамыз. Сонымен экранға назар аударсақ, 17-ші ұяшықтың сұрағы былайша. Қаршыға Ахмедияров Құрманғазы Сағырбайұлының қай күйін орындауда деп ойлайсыздар? Шығыс Қазақстан облысынан хабарласқан Бақтияр есімді көрерменіміз бұл ұяшықты бағындыруға тырысты. Әйткенмен де біз дәл жауапты әлі ести алған жоқпыз. Бұл сіздерге берілген мүмкіндік. Екінші мәрте тыңдаттық. Қалай ойлайсыз? Ойыңыз ортаға салып көріңіз. 87142-54-39-04 Отауту арқылы барша қазақстандықтар да атсалса алады. Бағыңыз сынап көріңіз. Бақша ба ма? Оны анықтау үшін бізге қоңырау шалсаңыз жеткілікті. Тіпті бұл жерде бір құпиямен бөліссе де болады. Сәттілік лотереясы атты
ұяшығымыз бар. Сол ұяшыққа тап түсетін болсаңыз, сізге кезекті кезеңге жолдама жай ғана ұсынылатын болады. Автоматты түрде өтетін боласыз. Сондықтан да өз біліктілігіңізді сынға салуға асығыңыз. Кезекті қоңырау иесі бар. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, есіміңіз? Қайырлы күн. Есімім Құндыз. Павлодар облысы Шарбақты ауданы. Бәрекелді. Бір жылдық мына мерейтойларыңыз құтты болсын, жаңа маусымның ашылуымен құттықтаймын. Рахмет, алғысымды білдіремін. Сонымен? Енді жетінші ашықты көрейін бастап. Яғни жетінші ашықпен бастайсыз. Тапсырмасы. Жүз бір жұмбақ. Сонымен сұрағымыз былайша, жұмбағымыз былайша. Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? Бір жылда неше жексенбі болуы мүмкін? Ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? 48 шығар, 12 ай ғой. Сонымен 48 деп ойлайсыз. Деп есептесек, 48 не қызметі. Соңғы арнақ жауабыңыз? Енді қазір 12... Бір ғана жауапты қабылдай алам. 48. 47 или не 48? Енді қайсына тоқтаймыз? 47 ма 48 бі? Әлде басқа жауап болуы мүмкін бі? 48. 48 тоқталдық. Павлодар облысы. Облысынан хабарласқан көрерменіміз Шарбақты ауылы ғой, иә? Дұрыс жауап емес. Дұрыс жауап емес, қателестіңіз. 47 де емес, 48 де емес. Қос жауабыңызды да қабылдайын. Дегенменде екеуі де дәл жауаппен сәйкес келген жоқ. Қымбатты телекөрермендер, мінекей 101 жұмбақ ұяшығы да анықталды. Күннің сауалы былайша. Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? Қалай ойлайсыз? Санап көрейік. Математикаға жақсыз ба? Олай болса, өз біліктілігіңізді хабарласып, дәлелдеңіз. Қанша жексенбі бар? Бір жылда ең көп дегенде. Ойыңызды ортаға салыңыз. Тыңдайық. Ал өзге ұяшықты таңдаймыз десеңіздер ешқандай шектеу жоқ. Тіпті жоғарыда 17-ші ұяшықтың да тапсырмасы анықталды. Мәңгілік сарын. Бұл ұяшықтың сұрағы Қаршыға Ахмедияр Құрманғазы Сағырбайұлының қай күйін орындады? Жоғарыда 2 мәрте тыңдатқан болатынбыз. Егер де жауабы сізге мәлім болса, неліктен бөліспеске? Тыңдап көрейік, бәлкім дәл жауап шығар. Ол қай күйі болуы мүмкін Құрманғазы Сағырбайұлының? Ойыңыз ортаға салыңыз. Тыңдауға біздер әзір. Сұрақ бізден, жауап сіздерден. Өзге кез келген ұяшықты аша аласыздар. 20 ұяшық. Әзірге қос ұяшық ашылғанымен де дәл жауаптары дұрыс берілген жоқ. Сіздерден күтеміз жауапты. Әр күні әрбір қоңырау иесіне, әрбір телефон нөміріне бір ғана мүмкіндік беріледі. Осыны да есте сақтаңыздар әр күні. Ал кезекті күні әрине сіздердің баршаларыңыздан қоңырауларыңызды қайтадан күтетін боламыз. Ал бүгінгі шығарылымда мүмкіндігіңізді жіберіп алмаңыз. 54-39-04 отауту арқылы барша қазақстандықтар атсалса алады. 87-14-2 қаламыздың коды. Өз біліктілігіңізді сынаңыз. Қай ұяшыққа тоқталасыз? Тапсырмасын ұсынуға біздер дайын. Ашыңыз, қараңыз, ойланыңыз, асықпаңыз. Дәл жауапты ұсыныңыз. Сіздерден дұрыс жауапты күтетін боламыз. Сәттілік лотереясына егер тап келсеңіз, кезекті кезеңге жолдама алуға қалады. Ал қалған ұяшықтардың өзіндікте тапсырмасы бар. Жоғарыда айтылғандай караоке нұсқадан айтуға болады. Қандай кинофильмнің саундтрегі болуы мүмкін? Қай кинофильмнен алынған үзінді болуы мүмкін? Ән әлем ұяшығы болуы мүмкін, әлемдік әндерді жасыратын, тағы да сондай-сондай ескі әндерді жасыратын, әлемдік әндерді жасыратын, отандық эстрада әншілерінің әндерін жасыратын қаншама ұяшықтар бар. Халық әндері жасырылады, шетелдік әндері жасырылады. Осының барлығының да дұрыс жауабын сіздер ұсына алады деген сеніммен ұсынамыз. Хабарласыңыз, атсалысыңыз. 87-14-2, 54-39-04. Ал тамаша әнге қазір кезек берсек. Ассалаумағалейкум, қадірлі тойшыл қауым. Бүгінгі тойларыңыз құтты болып, қазақтың тойы бітпесін. Мыналар қайтадан осып кетті ғой.
жолдан болсын, бақ береке қосын. Әр қазақтың үйі қуанышқа толсын. Әнге қосып әнді кіргізейік сәнді. Дәстүрі сақталған қазақ тойы мәңгі. Қазақ тойлары жасасын тойлансын. Қазақ тойында әнмен күй ойналсын. Қазақ тойлары жасасын тойлансын. Қазақ тойында әнмен күй ойналсын. Шаңыраққа той жұбысы болсын. Қазақ тойлары жасасын тойлансын. Қазақ тойында әнмен күй ойнасын. Барудан да басқа адамды тәттару, тек саған жарасады мақтану. Әпшеппір әлғужа ұрманым өзіңменен. Қазақ тойлары жасасын тойлансын. Қазақ тойында әнмен күй ойнасын. Жүзден жүйрік шығатын талант дайын. Тікелей эфирде қымбатты телекөрермендер, талант дайым. Хабарласамыз 54-39-04. Желіде хабарласқан кезекті көрермен бар екен. Қайырлы күн. Есіміңіз? Сіз тікелей эфирде, сіз қай жақтан хабарласып тұрмыз? Сәлеметсіз бе. Қош көрдік, есіміңіз қалай? Тұрсынбек. Тұрсынбек деген ата. Қай жақтан хабарласыз? Қостанай қаласы ғой. Қостанай қаласы. Бәрекелді, Тұрсынбек мырза. Бүгін біздің бір жылдық шығарылымымыз, жаңа маусымды таланттайын бағдарламасы бүгін неке ашып отыр? Мынау жаңағы жетінші. Жетінші ашықтың сұрағына жауап беруге дайынсыз. Дұрыс па? Тұрсынбек мырза. Жетінші ашықты. Жақсы, жетінші ашықтың тапсырмасын нақтылап жіберейік. Жетінші. Сіз бір жұмбақ. Тұрсынбек мырза, теледидардың дауысын ақырындатып, телефон тұтқасы арқылы тыңдасаңыз байланыс қалыпқа келеді. Жақсы. Сонымен сұрағымыз былайша. Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? Қалай ойлайсыз? Бір жылда жексенбі 52 болға тиіс. 52? Соңғы нақты жауабыңыз осы ма? Иә. 52 қабылдадық. Әттеген-ай. Бірақ бұл нақты жауап емес, дұрыс жауап емес. Қателестіңіз. Қымбатты телекөрермендер, қазір 101 жұмбақ ұяшығы қызуды талқыға түсуде. Сіз қалай ойлайсыз? Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? Көрерменіміз жоғарыда 52 деді. Бұған дейін хабарласқан көрермендеріміз 47-48 деп жауап берген болатындығын. Ал нақты қанша? Дұрыс жауап қалай?
бөлісіңіз, тыңдауға біздер әзірміз. Егер де дәл жауапты ұсынсаңыз, кезекті кезеңге өтесіз. Сатылай өту арқылы үш қана кезеңді бағындыруға тиісіздер. Бірінші кезеңнен дұрыс жауап, екінші кезең, үшінші кезең тіпті мынадай жеңілдікте қарастырылған сәттілік лотереясы. Яғни сол ұяшыққа тап келсеңіз, бақшаба ма, бапшаба ма ғой. Сол ұяшықты таңдап қалсаңыз, кезекті кезеңге жолдама ғана беріледі ол жерде. Сонда бар жоғы екі ұяшықты бағындыруға қалады алда, сондықтан да таңдау барысында да ойланыңыздар. Қай ұяшық болуы мүмкін, көзіңізге жылы шыраған ұяшықты таңдаңыз, интуицияңызға сеніңіз, және де ойыңызға ең бірінші келген жауапты ұсынуға тырысыңыздар. Өйткені таланттайын бағдарламасы ойлантап байқауы шапшаңдылықты қажет етеді. Тікелей эфир болғандықтан да өзге көрермендеріңіздің уақытын ала алмаймыз. Тырысыңыз, дұрыс жауапты ұсыныңыз. Және де жеңімпаз атаныңыз, шартымыз қарапайым. Атсалысамыз 87142-543-34 желісі. Қазір байланысқа шығып, бірнеше қоңырау, бірінен соң бірі үзілуде, дегенмен де ешқандай техникалық ақау жоқ. Бір нүктеге келіп, бір желіге келіп, бірнеше нөмір түйіскен кезінде байланысқа шығу қиынға соғады. Сондықтан да бір рет байланысқа шыға алмасаңыз, қайтадан қоңырау шалып көріңіз. Кезекті қоңырау бар екен, қайырлы күн, есіміңіз? Алло. Қош көрдік. Қай жақтан хабарласыңыз? Қош көрдік. Қостанай қаласы. Есіміңіз? Аслан. Аслан. Қандай ұяшық таңдайсыз? 7-ші ұяшық. 7-ші ұяшық. Бұл 101 жұмбақ. Сонымен ер кезегі үштен дейді. Аслан, сізден дұрыс жауапты күтеміз. Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін? 53 жексенбі. Қалай? 53. 53? Аха. Соңғы нақты жауабыңыз осы ма? Әрине. Неліктен 53 деп ойлайсыз енді? Білмедім. Барлығын санап шықтыңыз ба? Жоқ, санамадым. Яғни жай ғана 53 деп ойлайсыз. Аха. Интуицияңыз солай деп тұр. Әрине. Және де интуицияңыз сізді алдаған жоқ. Аслан, қабылдадық. 53 жексенбі бар екен. Бір жылда ең көп дегенде 53 жексенбі бар. Аслан, құттықтаймыз. Сонымен әрі қарай ұяшықты жасырам. Таңдаңыз, Аслан. Бірінші ұяшық таңдалды. Бастайық, олай болса басына бірден бастаймыз. Мың бір мақал. Есек мінген ат сұрамайды. Мақалды толықтырыңыз. Есек мінген ат сұрамайды. Қалай ойлайсыз? Жауап жоқ. Жауап жоқ па? Жоқ. Яғни ешқандай толықтыруды ұсына алмайсыз? Жоқ. Жақсы, Аслан. Рахмет. Атсалысқаның үшін алғысымызды білдіреміз. Ары қарай жалғаймыз, қымбатты телекөрермендер. Мінекей тағы да бір ұяшықтың тапсырмасы анықталды. Мың бір мақал. Мақалды толықтырыңыз. Есек мінген ат сұрамайды. Есек мінген ат сұрамайды. Мақал қалай жалғасын табады? Сіздің ойыңыз, өз нұсқаңызды ортаға салып көріңіз. Бәлкім дұрыс жауапты сіз ұсынып қаларсыз. Асығамыз. 87142-543-34 желісі. Ал жоғарыда қызу талқыға түскен, бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін дейтін сауалымызға Қостанай қаласының тұрғыны Аслан дәл жауапты ұсынып үлгірді. 53 дұрыс айтасыз. Дегенмен де Аслан кезекті кезеңде дәл жауапты ұсына алған жоқ. Яғни бұл сіздерге беріліп отырған мүмкіндік. Мың бір мақал ұяшығының мақалын қалай жалғайсыз? Кезекті қоңырау бар. Қайырлы күн, есіміңіз? Өзіңіз таныстырсаңыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Қай жақтан хабарласып тұрмыз? Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласы. Аягөз. Сәуле. Сәуле. Сәлеметсіз бе, бауыржан мырза? Жаңа маусымдарыңыздың құтты болсын. Рахмет, рахмет. Бұл біздің ортақ мерекеміз, тұрақты көрермендеріміз. Сонымен, Сәуле ханым. Жаңағы бірінші деп тапқан мақал сұрақты. Иә, мың бір мақал. Мақалды толықтырыңыз. Есек мінген ат сұрамайды. Балық жеген ет сұрамайды. Балық жеген ет сұрамайды. Иә, дұрыс айтасыз. Құттықтаймыз. Сәуле ханым, сіз кезекті кезеңге жолдаманы алдыңыз. Әрі қарай жалғаймыз. Қандай ұяшық таңдайсыз? Мен үшіншісіні көрейін. Үшінші ұяшық таңдалды тапсырмасы. Бұл ән. Отандық эстрада әншілерінің
репертуарынан алынған әндер жасырылады. Тыңдаймыз. Бұл қай ән? Қай топ айтады? Жауап бар ма? Бауыржан Мұртан, маған тура трубкаға ақырын естіледі. Экранды басып тұрғанда. Екінші мүмкіндік бар. Тағы да қаттырақ қойыңыздар. Жоқ, мына трубкаға ақырын естіліп тұр. Енді байланыс қалып. Жеке әнші ғой, иә? Бұл топ. Топ па? Таныс әуен сияқты, енді өкінішке орай таба алмадым. Бір топты айтып көріңіз, қабылдайық. Топ? Иә, қандай ән ұжымы? Бұл топтың әні ма? Иә. Ой. Жауап? Өкінішке орай енді. Жауап жоқ. Иә, өкінішке орай білмей қалдым енді. Жақсы, келесі жолы бағыңыз. Ай беттеңіз, аха, тағыз бандайын. Жеңіске жете алады дейтін біз сенімдеміз. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласынан хабарласқан көрерменімізге алғысымызды білдіреміз. Әрі қарай жалғаймыз, ардақты телекөрермендер. Жоғарыда тыңдаған ән қай топтың репертуарынан алынған? Ескі есті әндердің бірі, тамаша әндердің бірі, кезінде айтатын болса, хит әндердің бірі болған. Бұл қандай ән? Кезекті қоңырау бар, қайырлы күн, есіміңіз? Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Есім Толғанай. Толғанай, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Жангелдин ауданы Қызылелді мекені. Бәрекелді. Қандай ұшық таңдайсыз? Бір жылдықтарыңыз құтты болсын. Рахмет. Бірге болсын. Жеңіс сәттеріңіз көп болсын. Қандай ұшық таңдайсыз? Үшінші ұшық. Үшінші ұшық таңдалды тапсырмасы. Бұл ән. Сонымен тыңдаймыз. Қандай ән болуы ықтимал? Жауап бар ма? Иә, жауабым бар. Қандай жауап? Қандай? Мұнарлан тобының Аппақ қар әні. Аппақ қар? Әннің мәтіні есіңізде бар ма? Есімде, иә. Мысал келтірсеңіз. Аппақ аппақ қар, жер бетінде суық ызғары. Жұлдызға қарап, көріп тұрған соң ұшындағы. Аяңдап келем, қасында сен ақырын басып, жүрек соғады. Саған деген көңілім тасып, тыңдашын салайын мен. Саған арнап кеш батқан кезе, жастам шылайды, көздерімнен сен оны сезе. Енді бұндай жауапты қалай қабылдамасқа, Толғанай? Бұл жауапты қалай қабылдамасқа? Қабылдадық, және де дұрыс жауап, экранға назар аударайық. Аппақ аппақ қар, жер бетінде суық ызғары. Жұлдызға қарап, күліп тұрған сонау ұшындағы. Аяңдап келем, қасымда сен ақырын басып. Жүрек соғады, саған деген көңілім тасып. Жастам шылайды, көздерімнен сен оны сезбе. Тыңдашы ән салайын мен, саған арнап кеш батқан кезде. Жастам шылайды, көздерімнен сен оны сезбе.
нұрлан тобы аппақ қар. Құттықтаймыз, Толғанай. Сіз кезекті кезеңдесіз. Әрғадай жалғаймыз, қандай ұяшық? 14-ті көрек. 14-ші ұяшық таңдалды тапсырмасы. Тарих тағылым. Сұрақтар қойылады бұл ұяшықта, тарихи сұрақтар. Сонымен бұл сұрағымыз бұлайша. Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты қалай болған? Шәкәрім Құдайбердіұлының. Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты қалай болған? Жауап? Есіме түсіп тұрады. Яғни ешқандай жауап жоқ. Иә, жауап жоқ. Жақсы, салысқаның үшін алғысымызды білдіреміз. Қымбатты телекөрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? 54-39-04 желісі Шәкәрім Құдайбердіұлының лақап аты қалай болған деп ойлайсыз? Сіздің ойыңыз. Шәкәрім оны өзінің өлеңінде де айтады. Бұл есімі жайында лақап атын өзі таңдап алған екен. Бұл лақабат толғауында да қолданылады. Сіздің нұсқаңыз білесіз бе? Ортаға салыңыз, тыңдауға біздер дайын. 87-14-2-54-39-04 желісі атсалысамыз. Баршаларыңызға бірдей мүмкіндікті ұсынуға біздер әзірміз. Сұрақ бізден, жауап сіздерден, жеңімпазды әрине ортада бірге анықтаймыз. Тікелей эфир бар мүмкіндікті ұсынып отырмыз. 20 ұяшықтың ішіне кез келген үшеуін таңдап алып, дәл жауапты ұсынсаңыз болды. Таланыңызға қандай сұрақ тап келеді? Оны таңдау барысында анықтаймыз. Сол себептен де таңдауды сіздерге беріп отырмыз. Кез келген ұяшықты ашып қарауға болады. Әрине, сұрақ белгісі тұрған ұяшықтардың ендігі тапсырмасы анықталған менде дұрыс жауабы ұсынылмаған, сондықтан ол ұяшықтарды қайтып таңдай аласыздар. Қызыл жолақпен көрсетілген ұяшықтар әдеттегідей тұрақты көрермендеріміз біледі. Бұл ұяшықтардың дұрыс жауабы табылды деген сөз. Сіздер қалай ойлайсыздар, қымбатты телекөрермендер? 14-ші ұяшықтың сұрағы былайша. Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты қалай болған? Ойыңызды ортаға салыңыз. Тыңдайық. Бәлкім тарих тағылым ұяшығын алғаш болып сіз бағындырарсыз. Өзге де кез келген ұяшықтарды ашуға болады. Бірге таңдайық. Және де жеңімпазды сіздер болып, біздер болып бірге анықтайық. Кез келген қоңырауды қабылдауға біздер әзірміз. 87-14-2-54-39-04 желісі. Отауту арқылы барша қазақстандықтарды атсалыса алады. Оның дәлелі жоғарда Шығыс Қазақстан облысынан Павлодардан хабарласқан көрермендер. Және де еліміздің түкпір-түкпірінен де әлі де болса көрермендеріміз атсалыса алады. Ал қостанай.тв.кз сайт арқылы тіпті онлайн тамашалау мүмкіндігі бар. Ұялы телефондарыңыз арқылы да Қостанай арнасын онлайн режимде қарай аласыздар. Бар мүмкіндікті ұсынып отырмыз. Таланттайын бағдарламасы таланттыларды, нағыз біліктілерді анықтайтын алаң. Олай болса, осы алаңның, осы ойынның бүгінгі жеңімпазы кім? Оны сіздердің қоңырауларыңыз ғана анықтай алады. Атсалысамыз. Экранның төменгі жағында да байланыс желіміз арнайы көрсетілген. Ал сіздер қоңырау шалғанша, қымбатты телекөрермендер, тамаша әнге кезек берсек. Ақ бұлттай сезімді жүректен ұшырдым. Ақ бұлттай сезімді өзіңе ұсындым. Мен аймын сән берген көңілге, ай шомылған айдын көрінген көзіңде. Ақ бұлттай сезіммен тек маған арналған. Ақ бұлттай сезіммен мен шырқап салған ән. Қашықтар еді, тағдыр өзі қосқан. Мен сендік, сен менде, болжамашы босқа. Махаббатты болжама, қайтып келмес кез.
жетті. Махаббатты болжама, жүрегіңді тыңдада. Қасыма, сен менің бағымдаш, шын сүйген жүректер, әмірге бағынба. Бұлттай сезіммен әрғарай жалғаймыз. 54-39-04 қымбатты телекөрермендер, таланттайым бағдарламасы тікелей эфирде. Бір жылдық шығарылым жаңа маусымда біз сіздермен мінекей бүгін алғаш шығарылыммен бастап отырмыз. Кезекті қоңырау иесі бар, қайырлы күн, есіміңіз? Сіз тікелей эфирде, өзіңіз таныстырсаңыз. Есімім Айымгүл болады. Мен сұраққа жауап берейін деп едім. Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты туралы сұрақ болған еді. Қай жақтан хабарласып тұрмыз? Қаладан, осы қаладан. Қостанай қаласы. Қостанай қаласынан, иә. Қай саланың мамасысыз? Мен әдебиет, қазақ тілі әдебиетінің маманы. Қазақ тілі мен әдебиетінің ұстазысыз, дұрыс па? Сонымен Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты қалай болған? Лақабаты бір нелерден жазбалардың кезіктіргенде бұрын Шәкәрім Құдайбердіұлы өзінің шығармаларының астына ұмытылған деп қол қойған екен дегенде бір сондай бір не бар айтылған солай деп и бір неде ұмытылған ба? Мұтылған деп айтқан. Мұтылған деп ойлайды, иә? Мұтылған. Мұтылған деген лақабат қойылған ол кісіге. Қай мектепте сабақ бересіз? Мен қазір бермеймін, үйде отырмын. Олай болса, Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты, соңғы нақты жауабыңыз? Мұтылған, мұтылған. Мұтылған. Оның дәлелін мұтылғанның өмірі деген толғау өлеңінен табуға болады Шәкәрімнің. Қаралы жаным шықсын деп, қара жер мені жұтсын деп, өлген соң елім мұтсын деп, атымды қойдым мұтылған дейді. Мұтылған дейді, я, той, мұтылған дейді. Құттықтаймыз, Айгүл ханым, сіз кезекті кезеңдесіз. Сонымен ары қарай ұяшық таңдайық. Яшық таңдау керек па? Мен жаңа қосып қалып едім, сіздің сұрағыңызды көріп қалдым да, сосын. Үш яшықты бағындыруға тиісті ғойсыз. Енді біріншісін бағындырдық, әрі қарай екі яшық қана қалды. Енді екеуін бағындырсаңыз, жеңімпаз атанасыз. Жарайды, бісмилла деп көрейік онда. Үштен дейтін қағида ғой бізде. 9-шы яшық алынды ма? Жоқ, 9-шы яшық таңдалды тапсырмасы. Әлемде әуелеген әндер. Шетелдік әндер жасырылады, тыңдаңыз. Бұл қай әншінің репертуарына алынған қандай ән?
Жауап? Бұл жоқ, біздің елдің әне немесе емес қой, әуені келмейді ғой. Репертуарына алынған. Шетелдің де? Әуелеген. Шығыс әндеріне де? Шығыс әндері де болуы мүмкін. Қай әнші біздің қазақ эстрадасында орындай ма? Бұл шығыс әндерін солай қойып тұрса. Жоқ, шетелдік әнші. Шетелдік әнші. Шетелдік әнші. Білмейді екен. Білмейді екен. Отандық әншілердің әндері бұл ән деп аталатын ұяшықта жасырылады. Есімізде жаңа жоғарыда айттық қой, Шәкәрім Құдайбердінің әдемі әні бар еді ғой, бұл ән. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек деген бе? Сол әннің әдейі бұл ән деп алдық та, дәл осы ұяшықтың ішіне барша отандық әншілердің репертуарынан алынған әндерді, алынған әндерді жасырып отырмыз. Мен ол ережені бақыламаппын, естімейді қалдым. Ал енді шетелдік әншілердің репертуары осы әлемде әуелеген әуендер ұяшығында. Білмеген екен, кешіріңіз. Яғни бұл ұяшықтың жауабы? Жауабым шын айтайын, жоқ, білмедім шетел әншісін. Жақсы, олай болса атсалысқаның үшін алғысымызды білдіреміз. Қымбатты телекөрермендер, әрі қарай жалғаймыз. 54-39-04 желісі, сіздер қалай ойлайсыздар? Жоғарыда тыңдаған ән қай әншінің репертуарынан алынған? Тағы да бір мәрте тыңдатамыз. Естеріңізге түсіріңіздер, ойланыңыздар. Және де 87-42-54-39-04 желісіне хабарласыңыздар. Тыңдаймыз. Қымбат телекөрермендер, екі мәрте тыңдаттық. Енді жауапты сіздерден күтеміз. Хабарласыңыз, атсалысыңыз, жеңімпаз атаныңыз. 87-42 қайталап айтамын, 54-39-04 желісі. Сіз қалай ойлайсыз? Бұл қай әншінің орындауындағы ән болуы ықтимал? Шетелдік әншінің репертуарынан алынған. Ал өзге ұяшықты таңдаймыз десеңіздер, ешқандай шектеу қоймаймыз. Кез келген ашып қараңыз. Экранда ұяшықтар көрсетілген. Әрине, қызыл жолақпен көрсетілген ұяшықтардың ендігі дұрыс жауабы табылған, сұрақ белгісі тұрған ұяшықтар таңдалған, дегенмен де дұрыс жауап әлі ұсынылмаған. Ол ұяшықтарды таңдауға болады, мүмкіндік бар. Ал кез келген ұяшықты өзге экранда көрсетілген ашып қарай аласыздар. Қандай құпия жасырып тұр? Қандай сұрағымен ерекшеленеді? Оны сіздер таңдау жасағанда ғана бірге анықтайтын боламыз. Хабарласыңыз, атсалысыңыз, жеңімпаз атаныңыз. Бар мүмкіндікті біздер ұсынудамыз. Арнайы жүлде тағайындалған. Сол жүлдені қанжығаңызға байлаңыз. Сіздердің баршалығыңызда дегенмен де жеңімпаз атануға лайықтысыздар. Бүгін қаншама қоңырау болды, ол көрермендеріміздің әрқайсының да өзіндік орны бар. Жеңіске жетуге мүмкіндіктері бар. Жеңімпаз атануға да мүмкіндіктері бар. Ең бастысы жеңімпаз атануға, жеңімпаз есебінде баршаларыңызда лайықтысыздар, қымбатты телекөрермендер. Жоғарыда қаншама ұяшықтар болды, енді болашақта біле жүріңіздер. Шәкәрім Құдайбердіұлының лақабаты жоғарыда көрермемізді жауапты ұсынды, мұтылған екен. Бұл да біле жүретін мәліметтердің бірі. Сондай-ақ жоғарыда табылған ұяшықтардың бірі 1001 мақал. Мақалды жалғау керек тұғын бұл жерде. Есек мінген ат сұрамайды, жалғасы балық жеген ет сұрамайды дейді, керемет мақалдардың бірі. Сондай-ақ тағы да бір сұрағымыздың жауабы табылды жоғарыда. Бір жылда ең көп дегенде неше жексенбі болуы мүмкін дейтін сұрақты ортаға салған едік. Көптеген көрермендеріміз дәл жауапты ұсынуға тырысты. Әйткенмен де 53 деп көрермендеріміз ергежек 3 дегенде дұрыс жауапты ұсынды. Кезекті қоңырау иесі бар. Қайырлы күн, есіміңіз? Қай жақтан хабарласып тұрмыз? Аягөзден, Шығыс Қазақстан облысы. Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз қаласы. Бәрекелді, есіміңіз? Арнұр. Қандай ұяшық таңдайсыз? 9. 9-ші ұяшық таңдалды. Тапсырмасы. Әлемде әуелеген әндер. Тыңдаймыз, бұл қай әншінің репертуарынан алынған шетелдік әнші? Жауап?
Қай әншінің репертуарынан алынған? Канди деген ән бұл, Араштың әні. Араштың әні қабылдадық. Канди деген ән бұл. Мен боласың деген ары қарай жалғаймыз. Сіз кезекті кезеңдесіз. Құттықтаймыз. Қандай ешқ таңдайсыз? Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласынан көрерменіміз қатысып тұр қазір. Сонымен 5-ші ашық. 5-ші ашық таңдалды тапсырмасы. Әлемде әуелеген әндер деп аталатын кезекті ұяшығымыз, өзі қос ұяшық болса, дәл осындай атаумен сол ұяшықтардың екеуі де сізге таланыңызға тап болып тұр. Сонымен тыңдаймыз. Болғандай енді. Ресейлік әншілердің орындауындаған дуэтпен орындалады. Бұл сені сұратын. Бәнің жауабы Бұл сеніміз деген ән екен. Қалай? Бұл сеніміз деген ән екен бұл. Сол деп ойлаймын. Қабылдадық. Дұрыс емес. Қателестіңіздер. Рахмет атсалысқаныңызға, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласынан хабарласқан көрерменіміз жеңімпаз атануға тырысты, дегенмен де дәл жауапты ұсынылған жоқ. Қымбатты телекөрермендер, Таланттайм бағдарламасына тікелей эфирде берілген уақытта осымен тәмамдалды. Әр күні 12 мен 1-дің аралығында біз тікелей эфирдеміз, атсалысамыз, жеңімпаз атануға бірге тырысамыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Таланттайм бағдарламасы сіздермен болған мен Бауыржан Бөгенбай.